тіл жеткізбесті ән жеткізет дейді Ғабит Мүсірепов. Армардақта ғайын жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ ән жобасы. Бүгінгі хабарымыздың қонағы, дәстүрлі әнші, термеші, сырнайшы, мәдениет саласының үздігі Арафат Ысқақ. Қош келдіңіз аға. Қош келдік. Түрлетіңіз. Арафат Ысқақ, әнші, термеші. 1984 жылы Алматы облысы, Көксу ауданы, Амангелді ауылында дүниеге келген. Ілияс Жансүгіров атындағы ЖМУ-дың музыка факультетінің түлегі, халықаралық, республикалық байқаулардың лауреаты, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері. Арафат Мырза, студиямызға тағы да қош келдіңіз. Рахмет, рахмет, қош көрдік. Бұған дейін енді хабарымызға бірнеше мәрте келдіңіз. Бірақ ол кезде мүлдем өзгеше студия болатын, енді жаңа студиямыз қалай екен? Керемет, енді жаңа кіргеннен бастап адамның көңілін көтеретін, но қазақи нақышта, қазақи қазақтың ойы өрнегімен жалпы енді осындайдың ортасында өстік қой. Бала кезімізден көңілімізге адамға шабыт беріп, көңіліне жылылық ұялатып, міне қазақтың нағыз дәстүрлін, әнін күйін дәріптейтін сахна осындай болу керек деп ойлаймын. Өте керемет. Рахмет. Ендіше осындай әдемі студияда бүгін бір халық әндерінен шырқап, әңгіме өрбітсек, оның ішінде кез келгенін емес, Дәнеш Рақышев ағамыздың дәріптеп жүрген, өте сирек орындалатын халық әндеріне тоқталсақ. Әрине, енді Жетісудың табиғаты қандай болса, бұл Жетісудың әндері де, күйлері де соған өзі иірімдері де бір сырға толы, біздің табиғатымыз, өзеніміз, көліміз, мынау жер сулы аттары соған сәйкес біздің әндеріміз де, күйлеріміз де, мынау жырларымыз да, термелеріміз де соған, халық әндері де соған өзі ыңғайымен үйлесіп келген. Алла тағаланың өзі бір жаратқан кереметтілігі ғой. Сол Жетісудың әсем әндерінің бірі де бірегейлерін осы біздің Жетісудың бұлбұлы атанған біздің Қазақстанның халық әртісі Дәнеш аға Рақышев ағамыз осы біраз тамаша әндерді осы алып келген. Ендеше бүгінгі хабарымыздың шымылдығын сол Дәнеш ағамыз орындаған сирек халық әндерін бірінен бастасақ. Дәнеш ағамыздың жаңа көптеген тамаша әндер алып келді. Осы 200-ден астам тамаша, сіз естімеген, біз естімеген осы қазақ даласында, соның ішінде Жетісу жеріне керемет тамаша әндер алып келді. Сондай әндерінің бірі де бірегейі мынау кішкене хабарымызды көңіл күйімен бастайық деп мына қазақтың халық әні 27 қыз деген тамаша әні бар. Бұл 27 қыздың енді қышқана мынау біздің алдыңғы буын ағаларымыздың айтуы бойынша 27 қыз деген бұл енді әннің өзі қарасаңыздар қазақта мына қос қыз 16 қыз деген халық әндері бар ғой. Біздің енді халық композиторларымыз соның ішінде ақындарымыз, жазушыларымыз бұл қыздарға, аналарға арнап керемет әндер шығарған. Бұл әнде де мына сөздеріне қарап отсаңыздар мынау қыз баланың есімдері, аттары көне есімдер. Ескі есімдер енді қай ғасырда, бұл енді үлкен ағаларымыздың айтуы бойынша мынау Аяз бидің заманында шықса керек деп айтылады, болжам бар. Кәдімгі ертегі Аяз би шығыс жақтан келген ән деп айтылады. Енді бұл әнді де сол бізге жеткізген әйгілі ұлы әншіміз Дәнеш ағамыз. Ендеше сол 27 қыз әнімен бастайын, қабыл алыңыздар. Бәрекелді. Айман Шолпан, Қалима Зипаш, сағындым сен оу, Зинишан ай. Музыка
patura köngüle mindi bolsa o katipa yerteyen eşinday Jarım ayday mağı yav, mağı mav, şağı yav, əli mav, əli yav, jəziray, nəziray, rəbbiləy. Sağındım Zeynəş, janım bay, hop, bulbul janmal, Ayşa şağı, sağıyan sağı, Kısajan mülküm, mervert sılqım, Anlar janar kamal jamal uljan gülcan ayman şolpan kalim azipaş sağındım sen o zineşanay sağındım sen o Беу шүркін. Енді қарап отсақ, бұл әнді бір жүрек кең адам жазған сияқты ғой. Мына қызға қарасам, мына қыз да сұлу сияқты, былай қарасам, мына қыз да әдемі сияқты деп. Енді өздеріңіз сияқты қазақтың ару да, сұлу да сымбатты қыздарына енді бұрынғы біздің енді мынау ақын-жыршы жауларымыз керемет жырлары, не бір жаңаға үлкен осындай бір тарихи дүниелері, соның ішінде әндер керемет арналған. Соның бір дәлелі ғой, көрініп тұр біздің қазақтың қызына деген құрмет, қазақтың анасына деген құрмет, аруларына деген құрмет, есімдерінің бәрін осы әнге келтіріп. Енді бұның бәрі осы қазақтың бір басқа ұлтқа қарағанда біздің қазақтың мәдениетінің ішіндегі мынау ән өнерінің ерекше дамыған үлгісін көрсетеді. Шынымен де өте ерекше ән екен, және қазір енді көп қой. Дүниеге келгенде қандай есім қоямын деп жаңағы арабтан қойып жатады, араб тілінен енген есімдерді. Енді мына жерде 27 түрлі есім бар екен. Соның бірін алып жаңағы нәрестесіне қойса болатын сияқты. Әрине жаңағы мүмкін керемет жаңағы аттар аталып жатыр ғой. Соның бәрін енді пайдалануға болады, қолдануға болады. Мына бұрынғы біздің аталып кеткен жаңағы көне есімдер. Мысалы қалиман шағия мағия деген сияқты есімдер заманның талабына сай жастар осы көп түсіне бермейді ғой бұның бәрі бір қазіргі жастарға айтсаңыз бір ерсі көрінеді бір кейінге қалып қойған сияқты болып көрінеді қазір енді заманның ағымына сай біздің аттарымыз да тілдері де бір жеңілденіп келді ғой жеңілденіп барады ғой мынаның аттарын қарап отырсаңыздар бір мынау әріптердің өзінде мынау айтылғанда мынау дыбыстың өзінде жаңағы мүлкім, шағия басқа дыбыс береді да біздің қазақи түркілердің ар жағындағы бір үлкен біздің бір керемет буындары біздің нағыз осы қазақи не айқындап айшықтап тұрады соның өзі бір қыздардың аттарының өзінен ақ байқауға болады біздің енді арғы тарихымызды қарап отырсаңыз Парекелден шайдан ала отырыңыз. Әңгімеміздің ауанын өзгертпей, енді махаббат, сезім тақырыбымен ары қарай өрбітсек. Дәнеш ағамыздың дәріптеп жүрген, орындаған, сирек кездесетін халық әндерінің бірі Угайдай. Иә, Угайдай. Оның да тақырыбы, бұл әнді тақырып қарап отырсаңыз, мынау ақ көйлектің етегінде деп басталады. Жаңағы сұңқардайын тұғырдайын тұлпардай байлар едім сұңқардай өзіңді бағар едім деп әнін енді қарап отырсаңыз бұл да бір ғашыққа ғашық жарына сұлу қызға ару қызға арналған жалпы осы мынау қазақтың өзі арғы бергі тарихына қарасаңыздар айтып жатамыз ғой шын сүйгендер қосылмайды деп бұл енді арғы бергі тарихына қарап отырсаңыздар қаншама біздің ғұламаларымыз да кешегі анау үлкендеріміз де арғы бергі шын ғашықтарына қосыла алмаған сондай бір дүниелерден тарихи дүниелерден туған ән деп өзім ойлаймын солай да болған шығар өйткені әннің тарихына қарап отырсаңыздар сол қыздарға арнап қимастықпен сағынышпен айтылған әндер сондай әндерінің бірі Дәнеш ағамыздың ондай әндерді өте көп ол кісі орындаған көбісі айтылмай жатыр әлі насихатталмай жатыр мынау эфирге шықпай жатқан әндері бар нотаға түспей қалған жетпей қалған әндері бар сондай тамаша әндерінің бірі алғаны Угайдай деген
ah köydöktün oğ yetek ay. Altında qanı buğ, ağ jambıday şarkıldağan o ugaydayı, ugaydayı, ugaydayı. 80 yürek o uşaqsaday. Serüven gaya o. Kazoğ beşinday, sankıldağan o ugaydayı, ugaydayı, kaldav kaldav kız kaldav ugaydayı, ugaydayav. Şaşın oğ yıktay, burumdağan oğ kumar edim oğ özün ay, burumdağay oğ ugaydayı, ugaydayı, ugaydayı. Konsan batta boğdum ay, bağar edim o, o. Salap sipa boğ son karday. Toğırdağa yo, ugaydayı, ugaydayı, kaldav, kaldav, kız kaldav, ugaydayı, ugaydayı. Kaldav, kaldav, kız kaldav, ugaydayı, ugaydayı. Bir şırkın. Ugaydayı deyince neş ağamız deyince? Tamaşa halk anderinin biri. Mine, jaña kayırmasına qarap olsaңızlar, kaldav, kaldav, kız kaldav deyip. Bunun endi tamaşa ender bar qoy, jer kaldı, el kaldı deyip. Sonun içinde osı kızlarga, bizim arularımızga arnağan anderinin biri de biregeyi osı halk anı ugaydayı deyip. Енді мәтіннің мағынасын қарап отырсақ, бір кезінде бізде жаңағы жік-жікке бөлінді ғой, таптық бөлініс деген сияқты, мысалға кедей мен бай деген сияқты, мүмкін бұл жердегі жаңағы ару қыз байдың қызы болып біреуге ұзатылып кетуі де мүмкін. Әрине, солай болғыр. Енді ол кезде өзі қай заманның өзі тарихына қарасаңыздар, осы соның ішінде мына ақын жыршы жыраулардың өзі өзінің сүйгеніне ғашық жарына қосыла алмаған, өйткені жаңағы өзіңіз айтпақшы. Жоқшылықтың арқасы, кедейшіліктің арқасы. Әрине, енді қалың малдың жетіспегенінің арқасы сол өзінің сүйген жарына қосыла алмай, сол енді қалың малын асырып төлеп басқа жаңағы байдың балаларына, я болмаса басқа ұзатып жатқан тарихта көп. Осы мына Дәнеш ағамыздың бізге жеткен тағы әм тамаша әндері осы Сарбидаяның тарихында солай болып келеді ғой. Садығы жатамыз осы Бегзада деген асқан сұлуға ғашық болып өзін қосыла алмайды. Жоқшылықтың жаңағы жетіспеушіліктің арқасында. Сол заманның негізгі бір мәселелерінің бірі болған. Басты тақырыптарының бірі сол болған. Енді осы өнер адамдарының ішіндегі біздің кешегі анау Біржан Сал бабамыздың өзі естай, сіз қарап отырсаңыздар, Біржан атамыз да сол өзінің сүйген жары Ләйлім қосыла алмаған, Ләйлім шырақ деп ән шығарған. Кеше естай атамыз да Сандуғаш деген тамаша әндері бар. Өзінің сүйген жарына қосыла алмайды. Балуан Шолақ атамыздың да қарап отырсаңыздар, өзінің жаңағы сүйген ғашығы Ғалиясына қосыла алмайды. Сол сияқты енді көп қой тарихта. Бірі жетсе, бірі қаншама жетпей қалған, насихатталмай қалған біздің әндеріміз, мұраларымыз өте көп қой.
халық әндерінің бір ерекшелігі өзі кімнің жазғанын нақты авторды білмейміз ғой. Әйтер ұрпақтан ұрпаққа жылдан жылға жылжып жүре береді. Енді бәлкім бұны да бір жаңағы ақын жырау ағаларымыздың бірі жазса керекті. Әрине біз осы уақытқа дейін біраз әндерді халық әндері деп айтып жүрміз ғой. Халық әні болғанда енді қазақтың бір айтып болсаң ауыздан ауызға тараған қара өлеңдері болады. Бұл үлкен қара болсаңыз бұрынғы жиын тойларда біздің әжелеріміз, ауылда апаларымыз айтып отырады. Енді қазір қосып айтқан әндердің өзімен қарап отсаңыз, халық ән деп жүрген әндердің бар. Енді қай заманда екенін бізге белгісіз ғой. Бірақ енді соның бір шығару авторы бар ғой енді оның. Орындаушысы бар. Сол дұрыс жетпегендіктен, дұрыс насихатталмағандықтан енді қаншама ғасыр бұрын, қаншама жыл бұрын осы халық аузына кең тарап кеткеннен кейін халық әні болып кеткен әндер деп ойлаймын. Жалпы енді негізгі шығарушысы болады ғой, бар ғой ол нақты түрде. Кімге келетін сияқты? Енді Дәнеш ағамыздың кейбір мына тамаша әндеріне қарап отсаңыздар да, осы халық әндеріне бәрі ұқсап жатады. Яғни ағамыздың ән айту манерасына өзі мақамына қарап отсаңыздар, яғни. Сол Дәнеш ағамыздың мына ән айту өзінің бағыты бөлек қой. Әннің бәрі ширек айтылады, ширақ айтылады, жүрдек айтылады. Енді қалған дейміз, бірақ жеткізуші Дәнеш аға болғаннан кейін кім біледі енді оны. Бірақ енді қалған деп жеткізген адамның өзі айтып кеткеннен кейін солай есептелінеді шығар. Бірақ енді Дәнеш ағамыздың өзі мүмкін арасында өзгертуі мүмкін. Жаңағы бір жерлеріне әдемі дүниелерді қосуы мүмкін, өйткені әр өзі жеткізушісі, бір алғашқы орындаушысы болғаннан кейін ағамыздың. Онда нақты осы Дәнеш ағамыздың әні деп айта алмаймыз. Бұл енді аманатқа қиянат болып есептелінеді. Әнді бұзуға болмайды ғой, авторын бұзуға болмайды. Халық ән дегеннен кейін сол халық ән деп айтыла берген дұрыс шығар. Бірақ жеткізушісі бірден бір осы Дәнеш ағамыз. Енді Дәнеш ағамыз өзі 1959 жылы атамекеніне ат басын бұрды ғой. Сол кезде өзімен бірге жаңағы қазақтың жауһарларын, жаңағы қазақ әндерін алып келді. Оның ішінде Әсет Найманбаевтың әндері бар, жаңағы халық әндері бар деп өзіңіз де жоғарыда айтып өттіңіз. Енді сондай бір бірегей әндердің бірі Баянауыл. Соны шырқап берсеңіз. Баянауыл деген әннің 2-3 түрі бар. Ол мынау арқадағы біздің жаңағы Баянауыл, Қарағанды, Қарқаралы Баянауыл деп жатамыз. Бұл енді қай жақтың жаңағы Баянауылына арналған енді нақты айту қиын, бірақ бұл да осы көп айтылмай, көп насихатталмаған. Осы Дәнеш ағамыздың бізге жеткізген тамаша әндерінің бірі Баянауыл. Бұл да енді жаңағы сол өңірдің несіне әсем табиғатына шырқалады. Өз қарап отырсаңыздар, басынан Баянауыл балалар қар деп келеді, басталады. Үлкен бір әдемі туындылардың бірі сол Дәнеш ағамыздың бізге жеткізген халық әні Баянауылын орындап берейін, қабыл алыңыздар. Басында Баянауыл балалар қар аққан су таудан құлап төмен сарқыр әридей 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 осы әнгі түрлендіріп салғанымда қамар ай сүйген жардың сонда тарқыр әридей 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 басынан Баянауыл соғарда ал шіркін ай зерігемін жалғыздағал әридей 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 зерігіп ішім пысып отырғанда көршілес бола кетсе бір қызда бол әридей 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 ха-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 
арасындан баянауын қақтырмайдай ақылдым Şirkin jastık taptırmaydı Eriday, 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 eriday Sırtınan kızda buldum El şırka asam tırjındap Şalmengen bir jahtırmaydı Eriday, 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 eriday Деп әне шағамыз міне бізге шөп қойып жеткізген баян аула. Бәрекелді. Шайдан алып отырмыз. Енді жалпы баян аулды Енді осы біздің Қазақстандағы Павлодар өңіріндегі Баянауыл аймағы болса, онда аңызға толы мекен деп айтады ол аймақты. Асан қайғы сол жерді көрген кезде, негізі адам ат ерін алмайтын жер екен, бір түне кетем деген адам бір апта ошақта, бір апта бір жұма тоқтап қалады деп айтып кеткен екен. Әр жердің көрдіңіз ба табиғатына, жиі суына, ол жердің енді табиғатынан бөлек мынау адамдарына деген құрмет қой. Біздің енді жер сұлу Жетісудың өзінде бір керемет табиғат. Бір көрген адам мынау өмір келіп көрмеген мына батыстан батыстың арғы жегіне арғы шетінен келген адамдардың өз таң қалып жатады мысалы біздің әсем табиғатымызға, біздің жер суымызға, мына тауымызға қарап. Ол кезде сондай болған ғой, ол кезде бабаларымыз біздің мынау күнде күндемей, түнде түндемей осы атпен ары-бері әндерін шырқап, арқадан Жетісуға, Жетісудан серілік құрып, сал серілікпенен жүргенде, енді бұрынғы сал серілердің заманында өздерің жақсы білесіздер, ауылға келгеннен кейін ол ауылда міндетті түрде той, думан. Енді сол елге, елге деген, сол ауылға деген, сол елдің, жердің, топырақтың қасиеті, табиғатына деген біздің ақын жырауларымыз міндетті түрде ән шығарып отырған сол елдің жаңағы табиғатына, адамдарына, пейіліне қарай. Енді сондай бір керемет сұлу біздің баянауылымыз қазақтың бір әсем табиғат керемет жерінің бірі ғой міне баянауыл енді дәл осы баянауылдан Шәкен Айманов Әлкей Марғұлан Қаныш Сәтбаев Сұлтан Махмұт Торайғыров Жаяу Мұса деген сияқты дүниеге келген иә сондай бір талантты тұлғаларды жаңа дүниеге алып келген сондай бір керемет жер ән арнауға тұрарлық жер деп айтсақ та болады иә енді келесі бір тағы халық әндерінің бірі Дәнеш ағамыздың дәріптеп жүрген халыққа жаңағы танытып кеткен әндерінің бірі қарқараға арналған жер әсемі қарқара деген бізде міне осы Жетісуында қарқара жайлауы бар тарихта айтады қарқара көтерілісі деп иә тарихта оны екінші атау тағы албандар көтерілісі деп иә сол енді біздің қарқара жайлауына арналған ән шығар деп ойлаймын енді өзім алдыңғы буын ағаларымыздың да айтуы солай өйткені біздің қарқара жайлауды керемет табиғат жер әсемі қарқара деп өзіңіз барып көрдіңіз ба өзім барып көрмедім осы бір екі жыл бұрын осы қарқара жайлауының үлкен тойы болып белгілі себептермен бара алмай қалдық бірақ шақыртулар болған енді құдай қаласа бара аламыз ғой өзіміздің ел өзіміздің топырақ өзіміздің жер сол енді жер сұлуы Жетісу деген Дәнеш ағамыздың тамаша әні бар енді міне жер әсемі қарқара деген сол аттас екеуі бір біріне ұқсас айтылған керемет қазақ Жетісу жерінің жайлауының ішіндегі бір керемет төресі сол қарқара енді сол әнді шырқап берсеңіз енді сол жер әсемі қарқарасын орындап берейін Жер әсем ой,
şarkarım. Cirktik ayağa bu cirkten, mene sondaya. Ay kayışık sayağa ulep rep, yelinde yegin o. Jirazim bay, karkaray. Jirazim karkaray, orman toğay say salam. Tolgan aydayağa utoluk sep, en salgağan ayo. Kalkanın Didarmanda ya bu topta top tab almasa ya attarmanda ya gavu beygedey şab almasa ya jirazim bay karkara bir belgi saya jürükten mene sondaya şarşı toptun ağa bu işinde kamalmağa sayo jiresin bay karkaray jiresin karkaray orman toğay say salam tolgan aydaya gavu toluk sep en salgağan ayo kalkan berekelde degen mine karkara degen anımız. Арафат аға, енді уақыт бөліп, бүгін студиямызға келіп, осындай керемет әндермен сусындатып, жалпы қазақ өнерін, қазақ әндерін дәріптеуге қосқан үлесіңіз үшін сізге алғыс білдіреміз. Рахмет, сіздерге көп алғыс. Осы халыққа, осы қазақ халқына, соның ішінде біздің мынау Жетісу жұртшылығына, осы Жетісу жеріндегі, Жетісу өңіріндегі біздің әншілерімізді, күйшілерімізді, өнерпаз ұл-қыздарымызды халыққа кеңінен насихаттап, халыққа кеңінен таныстырып, соған қарай қазақ ән деген бағдарламасы керемет, атауы да қандай, тақырыбы да қандай. Осылай жиі шақырып, жиі осы қауыштырып жатқандарыңызға, мына өшкенімізді тірілтіп, ұмытқа, ұмытылып бара жатқан әндерімізді жарыққа шығарып, осы халыққа насихаттау, бұл да үлкен бір тарих. Сондықтан сіздерге де шығармашылық табыс тілейміз. Жетісу телеарнасын біздің жалпы Қазақстан емес, бұл халықаралық деңгейде. Мына жағымыз Моңғолияның жарты, мемлекет жартысы, Қытай қазақтарының жартысы, былай қарай енді кетемін Қырғызстанның жартысы дегендей. Көп арналар біздің қандастарымыз көріп жатады ғой. Осының бәрі сол насихат, әніміздің асқақтауы, мәдениетіміздің өркендеуі есептеледі. Сіздерге де көп-көп рахмет. Сізге де рахмет. Құрметті ән сүйер көрермен, шаңырақтарыңыздан қазақ әні үзілмесін.